Сәлеметсіздер ме, менің тұрақты көрермендерім! Менің каналыма жазылып, подписаться батырмасын басуды ұмытпаңыздар. Мен сіздермен Ардақ Әлібековна. Қалдарыңыз қалай? Бүгін мен сіздерге кереметтей титан металлынан жасалған магнитті емдік браслет туралы айтпақшымын. Бұл браслет, біріншіден, ер адамдарға арналған қара браслет, әйел адамдарға арналған сары және ақ браслет. Мінекейіңіз, енді осы сары туралы мен, міне, өзім де тағып жүрмін. Оның қасиеті туралы айтып өтсек, ең біріншіден, браслет алтын мен күмістен де жоғары бағаласақ болады, өйткені оның ішінде магниттер бар. Бұл магнит, біріншіден, адамның бойындағы жаман қасиеттерді өзіне алады, екіншіден, қант диабеті барларға керемет көмектеседі, үшіншіден, кез келген денсаулығында кінәраты бар адамның осы денсаулығын ретке келтіреді десек, артық айтпа болмайды. Одан кейін давлениесі жоғары адамдардың қан басымын ретке келтіреді, сонымен бірге қан айналымын ретке келтіреді. Мысал үшін, сахарный диабеттегі адамдардың қандары әрдайым қоюланып кетеді, осыны ретке келтіреді. Шаршағанды басады, бұлшық еттің ауырғандарын басады, сонымен бірге гемоглобиніңізді ретке келтіреді. Адамның бойындағы онкоклеткаларды жояды. Осы арасындағы магниттер жаман нәрселердің бәрін өзіне алады, бас ауырғанын қойғызады, аллергияны болдырмайды. Осы аллергия туралы айтып өтейін мен сіздерге. Менің осы енді біз қазір енді бірталай жасқа келіп қалдық қой. Менде бұрын енді осындай бір созылмалы ауру, сондай аурулардың түрлері болмапты. Кейіннен маған осы аллергия пайда болды. Кеш батса, кішкене қышынып, ашты жесем, осы бір аллергиялар пайда болды. Мен осы браслетті тағып, тяньшин өнімдерін ішкеннен бері осы менің қышынғаным басылды, шынын айтсам. Одан кейін мен сіздерге айтайын дегенім, мына түн баласы мен кішкене мазасызданып, ұйқым қашып, сондай бір жағдайға тап болдым. Осы мына продукцияны ішкеннен бері менің көзім ашылды деуге болады. Мен өзім қазір, мысалы, шайын ішем, хитозан, кордицепс, барлық өнімдерін пайдаланамын. Жаңағы браслетті айтып өтейін тағы да. Мына браслетті менің жолдасыма, менің дистрибьюторым, менің осы компанияға шақырған апайым осы браслетті мен жолдасыма берді, сыйға тартты жаз бетінде. Сосын менің жолдасым оны тақпаймын деп, сосын мен алып, оны өзім тағып жүрдім. Менен осы жақсы нәрселер пайда болды, ауырмайтын болдым, ұйқым дұрыстала бастады. Енді қазір менің жолдасым бұл браслетті өзі тағып алды, бірақ мен енді өзіме басқа браслет өзіме сатып алдым, өйткені мен оның пайдасын 100% көріп отырмын. Сонымен бірге аяқ қолдың тоңып, үнемі ұйып, осындай да болып қалады, иә, бізде, мысал үшін, осындай кездерден де сақтандырады. Ең бастысы, маған осы браслеттің ұнайтындығы, бұл мені бұрынғыдан қарағанда мына жүйкемнің тұрақталуына, жүйкем енді кейде біз тез ашуланып кетеміз ғой, сондайдың тұрақталуына және, мысал үшін, мен бұрын дел сал болып, ештеңкеге настроением болмай, былайша айтқанда, әйтеуір бір мысым бір нәрсе басып тұратын, ауыр бір нәрсе. Қазір мен өзімнен байқаймын, көңіл күйім өте жоғары, доп ойнағым келеді, әртүрлі үйге келген кезде тамақ пісіргім келеді. Сондай бір адамға энергия береді екен, соған көзім жетті. Енді осы мен сіздерге осы браслеттің пайдасының кереметтігін айта келе, браслет алып, қолдарыңызға тағыңыздар дегім келеді.